Салам, қыздар, сіздерге дағы бір сон салатты сұныштайын. Майонезмен аралашқан айуағындай дамду, тойымду салаттардың бірі сөз түрді жасап көріңіздер. Бізге керекті азықтар бұл вешенке қозғарындары. Бұл қозғарындарды көбіле жерде сатады, базарларда, Фрунзе, Глобус деген гипермаркеттерде. Жақшылап алға жұтап тазалып, жуып алауыз мысақ суға. Айрықша мынаушыны бұттарының араларын, әнден кейін қарайған жерлер олса кесіп таштап, бардығын ұзыннан ішке қылып, соломка қылып турайбыз. Әнден кейін бұл қозғарындарды қуырып, пышырып алышуыз керек. Өсімдік майын біраз ысытып, қозғарындарды салып, татымына жараша туз салауыз. Мен 800 грамм қозғарынға бұл жолмен бір чай қашықтай қоштым. Жақшылап аралаштырып, күшті отты 15-20 минутта қуырыпыз. Алғаш бұл қозғарының сусы аптан бөлініп шығады. Қапқағын жағып та қойсақ болады, ошол бардық сусы буланып шыққанша қуырып береміз. Улам аралаштырып тұрамыз. Қозғарындарды турағанда көп көрінген менен бышқандан кейін наушын деп көлемі біраз азая түшеді. Қозғарындар қуырылып баштады. Сөз түрді бышқаны текшеріп алауыз. Бышқандан кейін ғана торитшке шығарып қойсақ, ашықша майы, сусы ағып, біраз мұздағанша қойып қойыңыз. Әнден кейін бадыран қосылады бұл салатқа. Бадыранды ұзыннан ішке турайбыз. Бұл жерде 800 грамм бадыран қоштым. Шындай эле сууга бышкан жумуртканы дагы узунан ичке туурап алабыз. Ушул көлөмдөгү салатка мен 8 жумуртка коштум. Эми салатыбызды чогултай берсек болот. Муздаган козгарынды, бадыранды, жумуртканы жана консервадагы жүгөрдөн бир банка жүгөрүнү кошуп, бардыгын майонез менен аралаштырабыз. Татымалдардан бир гана кара мурч коштум. Ал эми тузум болсо, аягында бардыгын аралаштырып алгандан кийин текшерип, андан кийин эгер керек болсо кошобуз. Мен негизи туз деле кошкон жокмун, анткени козгарында дагы, майонезде дагы туз болуп, бардыгы жетиштүү болду. Эгер керек болсо, татымына жараша бир аз кошуп койсоңуз болот. Бардыгын жакшылап аралаштырып, дасторконубузга кое берсек болот. Кыздар, мынаушинтип салатыбыз дагы даяр болду. Өзү аябагындай даамдуу, тоюмдуу, эң негизгиси оңой жасалчу салаттардын бири. Сөз түрдө жасап көрүңүздөр, сиздерге дагы жагат деген үмүттөмүн. Суроолор болсо албетте жазыңыздар. Үйүңүздөрдө ар дайым жакшылыктар гана болсун, тамагыңыздар таттуу болсун. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.